Шығыс Қазақстанның пошта бөлімшесінен 14 миллион тенгені өптеп кеткен ұры ұсталды. Ол банкоматқа техникалық қызмет көрсететін жұмысшы болып шықты. Әккі ұры банкомат кассеталарын ауыстыру кезінде құлыпты әдейі ашуға ыңғайлы етіп қалдырған. Сосын түнде терезе арқылы ғимаратқа кіріп, бар ақшаны сыпырып кеткен. Қылмысын жасыру үшін поштаға өрт қойған. Абырой болғанда Үржар ауданының полицейлері қылмыстың ізін суытпай ашты. Өйткені қолды болған қарашат әлеуметтік төлемдермен жәрдемақыға арналған еді. Енді бөтеннің мүлкін жымқырып, ол аздай өрт қойған үшін 23 жастағы жігіт 8 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Жалпы облыстағы пошта бөлімшелеріне былтыр 11 рет ұры түсіпті. Қазпоштаға үлкен қат жаздық. Қатта мына біздің жоспар бойынша, программа бойынша по противодействию кразам. Сонымен одарға айттық, сіздерде тиіс болуы бейне камерасы, сосын кейін екіншісі күзетке тапсырылу керек, немесе күзет сигнализациядар болу керек деп қатталдық. Одар бізде қаражаттың болмауы байланысты, осындай-осындай осының барлығын қамтап істей алмаймыз деген қат жаздық.